Тәуелсіздік алғаннан кейін Қазақстандағы жекеменшік киностудиялар өздерін қамтамасыз ете алмай жабылып жатты. Дәл осы уақытта мемлекет осындай киностудиялармен келісімшарттар жасасып, отандық киноға қолдау берді. Осы уақыттарда тарихи туындылардың қатарда көбейе бастады. 2000 жылдан бері қарай жарыққа шыққан тарихи кинолар жиынтығын «Көшпенділер», «Сардары», «Жаужүрек мың бала» фильмдер құрады. Бұл тек тарихи кинолардың бірен-сараны ғана. Бір қызығы 2005 жылдан жоғарғы көтерілгенде жаңа леп, яғни жаңа толқын уақытыда келіп жетті. Осы уақыт аралығында белсенділігімен көзге түскен Ермек Тұрсынов. Ол елімізге танымал «Жат», «Шал», «Кемпір», «Кенжет» және тағы басқа да фильмдердің режиссері және сценаристі болды. Ол кісінің келесі фильмі, келесі туындысы «Құда» немесе «Құдағи» болуы да мүмкін. Кейін бұл көштің соңын Баян Алагөзова, Нұртас Адамбай, Нұрлан Қоянбаевтар жалғады. 2019 жылы тарихи мәні зор «Томирис» фильмі жарық көрді. Дәл осы фильм әлем киносыншылар тарапынан мақтауға ие болды. Бұл қазақ киносында жетістікке жетті деген әңгіме емес пе, құрметті достар? Жалпы тәуелсіздік жылдары бір ғана қазақ фильм киностудиясы 600-ден аса кино туындыны жарыққа шығарған екен. Оның ішінде мультфильмдер бар, деректі фильмдер де бар. Осындай жекеменшік киностудиялар қаншамады? Ал құрметті достар, сіздің сүйікті кино туындыңыз қандай? Бізге комментарий бөліміне жазып кетіңіз, ең сүйікті фильміңіз туралы, не үшін ол себеп ұнайды, ол фильм ұнайды, қандай актерлар ұнайды, қазақтың, иә. Осылар туралы жазып кетіңіздер, біз лайк басамыз сіздерге.